Дәмел Мұқанова 80-ге келсе де еңбектен қол үзбеген. Оның бөлмесінен ұлттық қолөнер бұйымдарының сан түрін кездестіруге болады. Мұнда 50 жыл бұрын жасалған бау басқыр, желбау, текемет, алаша секілді қолөнер бұйымдары бар. Шебер келіндер мен немерелерін бау тоқу мен киіз басу өнеріне баулып келеді. 70 жасына дейін атқа мініп өріске қойдаған батырана өткені былай еске алады. 17 жылына бір бау тоқисың ғой. 71'de tokuysun, 72'nin başında tokuysun. Kança alışıp iyisin, soğan karı toku veresin. Hakkada benim koydu da suar bakıp bir oğayım. Şarımı da ekimi de. Bana da de isteği oğayım. Ben şatıp ıhtam ömür sürmeyen adamım. Дәмел Мұқанова 10 бала өсірген алтын құрсақтана. Бүгінде 35 немересі мен 20 шөбересінің қызығын көріп отыр. Қазыналы қария кіндігінен тараған қыздары мен келіндеріне қол өнердің қыр-сырын үйретуден жалыққан емес. Шаңырақтағы үлкен келіннің айтуынша, енесінің алғашқы үйреткені үй тігіп, кезге жиі кесіп, қылдан жүн тұту болған екен. Енемнен өнегемен мол тәлім-тәрбиені бойыма сіңірдім дейді ол. Осы кісінің қолында енді 10 жыл өмір сүрдім. 10 жылда менің түйгенім, ілгенім өте көп. Қазақтың салты дәстүрі, мысалға осы мына қалай бою керек, текеметті кезде қалай басу керек, мен бәрін осы кісіден, енді шешемнен де үйрендім, осы кісіден 10 жыл тұрған соң мен осы кісіден соның бәрін үйреніп өстім. Ісмер әжейдің әлі күнге дейін қимылы ширақ, ісі өнімді. Төрт түлікке жем салып, қора тазалайды. Кітап оқып, немерелеріне ертегі айтудан жалықпайды. Өрмек құрып, ұршық үйреуде оның жан қалауы. Осылайша көпті көрген абзал жан, бабалардан қалған асыл мұраны бүгінге жалғап келеді. Айнұр Маратқызы, Айгерім Иманбаева, Арнай Таңшолпан үшін Маңғыстаудан.